Так, дальше ары қарай жалғастырамыз. Пионермін дейді. Иә, пионермін. Енді сол кездерде жалпы сол «Менің атым Қожа» фильміндегі кездеріндегі сол фильмнен бір кішігірім образ дегім келеді. Бірақ енді қазір толық дайын емеспін, сол үшін кішкене сіздер не қылмай тұрсыздар, бұл микрофондарды қай жерде істеп жүресіздер? Қаражатымыз аз бөлінді, кешірім өтінеміз. Так, образыңыз, бағасын айтып жіберсеңіз, қанша тұрады? Образын, ойбай, а? Иә, біз Образын қойды. А, да, рубашка 18 000 теңге тұрады, шалбарым 20 000 теңге тұрады. Так, достар, біз ары қарай жалғастырамыз. Бізде ары қарай образ бізде Шолпан ханымда. Вау! Шолпан ханым, Тұрыңызшы, Шолпан сіз ханым. бүгін тематикада кімсіз? Мен бүгін Қандай кино? Негізі барлық киноны жақсы көрсем болады. А. Бірақ та маған особенно ұнайтын Уолл Стрит деген. Бүгін бір астарлы ақиқат болып жазылып. В общем, бізде таныстық болып отыр, біз танысып жатыр. Мына жақта екі жеңгеміз айырып жатыр. Деген пашақ, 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 пашақ. Бұл кісі медийный человек емес өзі. Аяқ киім қатты қымбат тұрмайды, бұл 24 000 теңге маған. Сағаты Сағатын, 370 мың теңге тұрады. Сағатын 370 мың теңге. Достойный, достойный, достар, Неге достойный. сағат қатты қараймын? Иә, Мен сағат дұрыс, любительмін. Марко Поло оригинал, бұл сағат оригинал сағат. Сондықтан енді мен өзімді айтпай ақ қояйын, я бесценен. Ой, да. Ой, Аян. Иә. Жоқ, сен микрофон, нормально микрофон алып ал бірінші, жарай ма? Анау трубочкамен микрофон не бар? Ұялшақ бұл кісі. Бізде мына кісі ғой мындай, иә, ұят жоқ. Сол солай деп жатқан ғой. Бұлар өзі менен қашады ғой. Апа, бұйрық деген, иә, құдайдан жақсы қылсақ тілейтінбіз осы қызды. Құдай ай, осы жақсы қыз әйтеуір жақсы жерге барып, әйтеуір тез тез жақсы екен, әйтеуір үбірлі шүбірлі болып. Кино бар. Да, да, Сол да. кинодағы секретарь. Вау, әдемі. Сол сияқты сол жердегі жаңағы бас рөлдегі актеріміз бар ғой енді. Сол сияқты адамды күтіп отырмын. Бұйырса, сондай адам келсін деп тұрмын. Өте сұлу болып тұрсыз. Так, біз енді барлығының образдан қанша тұрады сұрап жатырмық. Бағасын айта кетсеңіз образыңыздың. Ары кетсе 100 000 теңге. Общий барлығы, иә. Күшті, күшті, әдемі, әдемі. Сол, ары қарай жалғастырайық. Рахмет үлкен. Бикеш, сен кімсің? Мен «Ібіліс Прада киеді» деген кинодағы секретарша Энди Сакстың образы. Кәне. Мінекей, қазір көрсетейін. Классика киіп жүреді, иә, в основном. Енді қысқа киюге болмайтындықтан осындай жабық түрі. Қарашы. Бүгін кинодай бізде. Кімге ұқсап тұрмын? Мысалы.